Қоғам мәселелеріне немқұрайлы қарамайтын жүректерінде жылуы бар. Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары қоғамға қызмет етемін жобасы аясында игілікті істердің тізгінін жалғастырып келеді. Бұл Өскемен қаласындағы сәбилер үйі. Жетімдерді қамқорлығына алған зияткерлер сабақтан тыс уақытында сәбилер үйіне барып, кішкентай достарының жүздеріне күлкі ұялатып, сенім мен адалдықтың нұрындары туда. Бүлдіршіндер арасында әртүрлі ойындар ұйымдастырып, бірлесіп сурет салып, серуенге шығаруға көмектеседі. Балалар үйінің есік алдын ойын алаңдарын тазалыққа келтіру және көгалдандыру көркемдеу жұмыстарына да қолғабыс тигізуде. Мүгедектерді қоғамға бейімдеу бағдарламасы аясында мектеп қабырғасында өткен іс-шараның бірі қайырымдылықты бірге жасайық атты өнерпаздар кеші. Оңалту орталықтарының қыздары мен ұлдары арбаға таңылған қариялар үшін бұл мереке қамқорлық пен мейірімділіктің салтанатына айналғанда еді. Ән болып, өріліп, күй болып төгілген кеште зияткерлермен бірге сахнаға шығып, өнерлерін ортаға салған ерекше қонақтар нағыз жұлдыздай жарқырады. Жас Моцарттың бейнесін сомдаған Виктория дайындық барысында демеу көрсетіп, сенімділік отын жаққан зияткерлерге деген алғысы шексіз екенін жеткізді. Я очень рада, что я сюда приезжаю на всякие фестивали, концерты, я тут участвую. Мне очень тут нравится. Мне бы тут хотелось очень-очень учиться. Жасы ұлғайып, қараусыз қалған қарттарға жалғыз емес екендіктерін танытып жүрген зияткерлер бүгінде талай игі істердің басын қайырды. Ақжаулықты апалар мен ақсақалды аталармен бірге серуенге шығып, қазыналы қарттың әңгімесін тыңдап, газет журнал оқып, шахмат пен тоғызқұмалақ ойындарын ойнап, мерейлі күндерде концерттік бағдарламалар ұсыну арқылы қарапайым күндерін нұрландырып, қабақтарын жылытып келеді. Это наши внуки, тут правнуки даже доводятся нам. И они нас, как говорится, заряжают это позитивом, бодростью своей. Бойларына қайрымдылық пен мерімділік сезімдерін ұялататын, қоғам алдындағы жауапкершілікті түсіндіруге атсалысатын қоғамға қызмет етемін жобасының аясында әлі талай игі істер атқарылатын болады.